Досың сені кешкі қонағасқа шақыр делік. Сонда келгенде көп қонақ, әдемі безендірілген мейрамхана, мол тамақ пен сусын бар екенін көресің. Бәріне де жеткілікті. Шақырған қожайын соншама жомарт болғанда, саған қажетті нәрселер туралы алаңдаудың керегі жоқ. Қайта сен жай ғана рахаттанып, келген адамдармен қарым-қатынас жасай аласың. Иә, жақсы қожайын қонақтарына солай болған қалайды. Киелі кітапта жаратылыстың басындағы жағдай былай бейнеленген. Жаратылыста Құдайдың жомарттығы мен сүйіспеншілігі көрініс тапқан. Шексіз мүмкіндіктер мен молшылыққа толы осы дүниеде жаратқан ие қожайын, ал адамдар оның қонақтары. Біз жаратушының беретін қонағасын жалғастыруға, оның игілігін басқалармен бөлісуге шақырылғанбыз. Бұл әдемі сурет. Алайда адамдар дүниеде бастан өткізіп жатқан жағдай ондай емес. Керісінше, біз молшылықтан гөрі тапшылық пен күреске толы дүниеде өмір сүріп жатырмыз. Мәсіх Иса дәл сондай дүниеде жасақшылар жаулап алған елде туып өсті. Адамдардың көбі қарыз бен кедейліктің салдарынан өз жері мен отбасынан айырылды. Әйтсе де Иса былай деп тәлім берген. Құстарға назар аударыңдаршы. Олар жем жинамаса да, оларға бәрі жеткілікті. Немесе дала гүлдеріне қараңдаршы. Олар сондай әдемі әрі көп. Ертеңгі күн жайлы уайымдамайды. Сендер де бәрің солай өмір сүрулерің керек. Бірақ, әрине, Мәсіх Иса жағдайдың әрқашан ыңғайлы бола бермейтінін білген. Айтайын дегенім, қолда бар нәрсең кейде шынында жетпейді. Мәсіх кедейлікті өз басынан өткізген. Бірақ ол дүниеге көне келісімдегі көзқарас тұрғысынан қарады. Онда біздегі тапшылық мәселесінің қолда бар нәрсенің жеткіліксіздігінен туындамаған жөнінде жазылған. Қайта, нағыз мәселе жаратқан иеге сену қиын деген өз ойымызда жатыр. Маған керек нәрсені Құдай менен аяй ма? Мүмкін бар игіліктер жеткіліксіз болар. Сондықтан мәселені өз қолыма алуым керек сияқты. Егер біз сондай тапшылық ойына алданып қалсақ, онда басқаларға емес, өзіміз бен туыстарымызға ғана қамқорлық жасауымыз керек деген ойды ақтай аламыз. Бұл қызғаныш, ашу-ыза мен зорлық-зомбылыққа және тапшылық жайлағандай көрінетін дүниеге әкеледі. Кешкі қонағасы аяқталды. Ол ұрыс алаңына айналды. Әйтсе де жаратқан ие адамдардың өзінің жомарттығын қабылдағандарын қалайды. Сондықтан ол бір халықты, Ыбырайым атаның үрім бұтағын таңдап алды. Жаратушы бәрі үшін қалаған молшылықты сол халыққа сыйлауға уәде етті. Иеміз оны мұқтаждықтармен қамтамасыз ететін болды. Халық оның жомарттығына сену ғана керек еді. Сонда ол арқылы бүкіл әлем қожайынның қандай жомарт екенін көретін болады. Бірақ бұлай болмай шықты. Ыбырайымның ұрпақтары Исраил халқы ағы мен балы ағыл тегіл мол елге кірді. Бірақ олар өздеріне соны сыйлаған қожайынды тез ұмытты. Халық бәрі тек өзінікі және жеткіліксіз болғандай әрекет етті. Бұл көзқарас Исраилді көп соғыс жүргізіп, өзін-өзі жоюға апарып соқты. Мен осындай қонағасы берген қожайын болсам, мұның еш қажеті жоқ деп қолды бірақ сілтер едім. Бірақ Құдай солай істемеді. Оның ісі таң қалдырады. Ол тағы бір сый берді. Тағы бір сый? Иә, бірақ бұл сый өзгеше болды. Құдайдың берген сыйы өзі еді. Иә, Мәсіх Иса осы дүниеге келгенде шырқы бұзылған қонағасы қатысқан қожайынның өзі болды. Енді мынаған назар аударшы. Иса адамдарға қажеттінің бәрі жеткілікті болады. Әрі қожайын шынымен жомарт деген сеніммен өмір сүрді. Исаның молшылық туралы ойы оған тіпті жауларына да қатысты жомарттықпен әрекет етіп, өз өмірін құрбан етуге мүмкіндік берді. Мәсіх Иса шәкірттерін Құдайдың жомарттығына өзі сияқты сенуге шақырды. Міне сондықтан да ол дүние мүлкіңді сатып, жарларға үлестіріп бер, және өмірің жайлы уайымдама деген сияқты сөздерді айтты. Ол бізді жаратқан иенің ізгілігі мен сүйіспеншілігіне деген сенімге негізделген басқа көзқарас бойынша өмір сүруге шақырды. Дегенмен жомарттықпен өмір сүру жағдайдың әрқашан ыңғайлы болатынын білдірмейді. Айтайын дегенім, Мәсіх Исаға қарашы. Достар оған опасыздық жасап, ол азап шекті. Иса бұған таң қалмады. Ол өзінің жомарт мейірімін адамдардың өз мүдделері үшін ғана пайдаланатынын алдын ала білді. Шын мәнінде бұл оның жоспарына сай болды. Солай ма? Иә, мына жайлы ойланып көрші. Мәсіх Иса бәріміздің жаратқан иенің беретіні жеткіліксіз деген өтірікке алданып қалғанымызды білді. Иә, бұл өтірікті жою керек. Міне, Иса бізге өзінің өмірін сыйға бергенде сол өтірікті жойды. Исаның құрбандық өлімі Құдайдың жомарт сүйіспеншілігінің ең керемет көрінісі болды. Иә, Құдайдың сүйіспеншілігі өлімді өмірге және тапшылықты молшылыққа айналдыра алады. Паул елші бұл туралы былай деп сипаттаған. Иеміз Иса Мәсіхтің рақымдылығын жақсы білесіңдер. Ол сондай бай бола тұра, сендердің рухани байларың үшін бәрінен бас тартып, жоқшылыққа ұшырады.
Сонымен мәсіх шәкірттерін нағыз қонағасы басталғандай өмір сүруге шақырды. Иә, ол соны Құдайдың патшалығы деп атады. Біз бұл қонағасыға шақырылғанда тағы бір сыйды қабылдай аламыз. Құдайдың рухы бізді Мәсіх Иса сияқты жомарт қожайынға сенуге үйретеді. Иә, солай. Егер сен бәрі жеткілікті болады деп сенсең, онда барлық жерде жомарттық танытатын мүмкіндіктерді байқай бастайсың. Уақытпен және ақшаңмен бөлісіп, ықылас аудара аласың. Иә, Құдайдың жаңа жаратылысындағы молшылықта өмір сүрудің ең басты жолдарының бірі мынау. Жаратушының жомарт қожайын екеніне сеніп, одан қабылдаған игіліктерді басқалармен бөлісу.